Сәлеметсіздер ме? Дауысым естіліп, өзім көрініп тұрмын ба? Егер дауысым естіліп, өзім көрініп тұрсам, чатқа плюс қоя салсаңыздар. Тамаша. Қош келдіңіздер. Жақсы естіліп көрініп тұр екен. Ендеше біртіндеп бастай берейік. Танысайық. Сіздің есіміңіз кім? Немен айналысасыз? Және осы мастер-классқа қандай мақсатта келдіңіз? Бұл не үшін қажет? Бүгінгі мастер-классымыз барлығымызға да тиімді өту үшін қажет. Өйткені, егер қазір сіздердің кім екендеріңізді білмесем, қандай мақсатта келгендеріңізді білмесем, онда әрі қарай бүкіл мастер-класс бойында сіздерге пайдалы нәрсе бере алмаймын. Нақты сіздерге қажетін бере алмай қаламын. Түсінікті ғой, иә? Тамаша, Арай ханым. Қош келдіңіз. Сәуле ханым, бастауыш сынып мұғалімі. Керемет. Бастауыш сынып мұғалімдеріне бүгінгі мастер-класс ерекше пайдалы болады. Қандай мақсатта келгендеріңізді жаза беріңіздер, өздеріңізді таныстырып. Аха, Арай ханым, керемет. Ал менің аты жөнім Сәулехан Кәусария Сағадатқызы. Осы Қазақстандағы нөмір бірінші икемді дағдыларды дамыту бойынша орталықтың негізін қалаушымын. Икемді дағдылар дегеніміз жылдам оқу, есте сақтау, уақытты басқару деген сияқты қосымша дағдылар. Міне осылар бойынша Қазақстандағы нөмір бірінші орталық Мүмкін KZ-тің негізін қалаушымын. Керемет, қош келдіңіздер. Екіншіден, жылдам оқу мен есте сақтаудан 4 жылдық тәжірибем бар. 4 жылдық тәжірибені қайдан жинадым? Әрине, ең алғашында әр жерден ізденіп бастадым. Одан кейін ақылы түрде қазақтардан, орыстардан, ағылшындардан білім алдым. Сонымен қоса, методикаларыма келетін болсам, балаларға арналған 3 күнде 42 әріп жаттау, 7 күнде буындап оқу, 14 күнде сөзбен оқу дейтін методикалардың авторымын. Және ересектерге арналған мына жылдам оқуын дамытатын, жадын жақсартатын 2 методиканың авторы боламын. Керемет, Сәуле ханым. Ал енді осыған дейін 1000-нан аса адамға миын қолдануды үйреттім. Жылдам оқу, есте сақтауды үйреттім, яғни. 1 сағатта тіпті 1 оқулық жаттайтын, 1 күнде 3 кітап оқитын, 6 аптада шет тілінің бір деңгейін меңгеретін оқушылардың ұстазымын. Керемет, иә? Мынау нәтижелер сіздердің миларыңызға сыйып жатыр ма, әлде миларыңыз жарылып жатыр ма? Сабақ басталмай жатып. Мақалаларым мен сұхбаттарым Ұлан, Ақжелкен, Ақиқат газет журналдарында, Адырна, Қазгазета сайттарында шыққан. Одан да бөлек түрлі дерек көздерінде менімен сұхбаттар бар. Бүгінгі мастер-класстан не аласыз? Брейн тренердің кім екенін, осы саланың сізге сәйкес келе ме жоқ па екенін түсінесіз. Брейн тренер болып, брейн тренер дейміз, иә? Брейн тренер болып айына 300 000 теңгеден аса табыс табудың 7 қадамын аласыз. Тек жаңа мамандық қана алып қоймай, сол салада табысты болуға көмектесетін 21 кеңес алып, 21 қателікпен танысасыз. Керемет, барлықтарыңыздың хаттарыңызды көріп отырмын. Жанар ханым, бастауыш сынып мұғалімі екен, үй бикешімін дейді. Нұрзия ханым, керемет, қош келдіңіздер. Барлықтарыңызға осы мастер-класс берекелі болсын, пайдалы болсын. Ал енді бұл сабақ кімге арналмаған бірден айтып қояйыншы, сіздердің де уақыттарыңызды алмайын, өзімнің де жүйкемді құртпайын. Бірінші, құндылығы нәтиже емес, брошюра адамға. Бұл дегеніміз сізге, оқушыңызға беретін нәтижеден көрі материалдар маңызды. Яғни, осындай мастер-класстарға маған бір қазір чек-лист беріп қалар, гайд беріп қалар деп сөйтіп келіп отыратын адамдар болса, бұл сізге арналмаған бүгінгі мастер-класс. Бүгінгі мастер-класс өте стратегиялық, яғни болашақта әрбір қадам-қадам бойынша Сіз қалай мықты методикаларды меңгеріп, кейін солармен табыс табасыз, соған дейін апарады. Екінші, ақша десе қысымы көтерілетін адамға. Осындай адамдар болса, яғни табыс табуды үйретіп жатса бір адам, не болмаса осындай нәрсені сатып ал деп айтқан кезде қаны басына шабатындар болса, бүгінгі мастер-класс ол адамдарға арналмаған. Өйткені бүгінгі мастер-класста мен сіздерге тек қана жаңа мамандықты қалай алу керектігін емес, сол мамандықпен қалай әрі қарай табыс табу керектігін үйретемін. Егер сізге ол қажет болмаса, яғни жалпы осы темаға келген кезде ой деп қалатын болсаңыз, онда бұл мастер-класста отырмаңыз, босқа уақытыңызды құртпаңыз. Келесі үшінші, бәрін білетін адамға. Мен бәрін білем, балаларды қалай оқыту керектігін білем, жылдам оқуды білем, есте сақтауды білем, маркетингті білем. Егер бәрін білсеңіз, сіз онда не үшін бұл жерде отырсыз, иә? Бәрін білсеңіз, басқа өзіңіздің білетін шаруаларыңызбен айналысыңыз. Келесі, құнсыздандыруға бейім адамға. Кейбір адамдар бар, мында беріліп жатқан білімнің, тәжірибенің, бөлісіліп жатқан құнды ақпараттың құнын түсінбейтін адамдар. Яғни олар үшін бәрі бірдей. Ондай адамдар да бүгінгі мастер-класстан ештеңе ала алмайды. Өйткені бұл адамдардың басында эгосы бар, коронасы бар. Сіздер керемет мұғалімсіздер өздеріңіздің мектептеріңізде. Ал бұл жерде сіздер оқушы екендеріңізді ұмытпаңыздар. Жай ғана бәрін білем дегенді миларыңыздан алып тастап, осы жерде аппақ парақ болып отырыңыздар. Сол кезде бүгінгі мастер-класс сіздерге өте көп білім және рахат береді. Ал енді бұл мастер-класс кімдерге арналған? Білуге құмар адамға. Балаларына, не оқушыларына мықты нәтиже бергісі келетін адамдарға. Бастауыш сынып мұғалімдері болсын, жоғары сынып мұғалімдері болсын, ата-ана болсын, иә, өмір сапасын жоғарылатқысы келетін адамға. Яғни өзінің 100 мың, 200 мың айлығына көнбей, одан әрі дамығысы келетін, одан әрі көбірек адамға пайдасын тигізгісі келетін адамдар болса, міне бүгінгі мастер-класс сіздерге арналған. Кімге мастер-класс арналған екен, чатқа плюс қалдырайықшы. Міне мастер-класс маған арналған екен деп сөйтіп чатқа плюс қалдырып отырайық. Кімнің шынымен де осы мастер-класстан пайда алатындығын көрейік. Ал енді чатқа жазайықшы, кімде қандай жағдай? Онлайннан табыс табуды неден бастарыңызды білмей жүрсіз бе? 1040 табыс табу бойынша курстарға жазылдыңыз, бірақ әлі нәтиже жоқ па? Жылдам оқудан курстарға қатыстыңыз, бірақ оқушыларыңызға рекордты нәтиже, ал өзіңізге рекордты табыс бере алмай жүрсіз бе? Немесе жылдам оқыту, жады дамыту бойынша біліміңіз бар, оны әрі қарай қалай басқа адамдарға ұсыну керектігін білмей жүрсіз бе? Гүлжанар ханым, ата-ана болсаңыз да, бүгінгі мастер-класс сізге арналады. Уайымдамаңыз, осы жерде отыра беріңіз. Керемет плюстарды көріп отырмын. Арай ханым, Маржан ханым, Рызия ханым, Гүлжанар ханым, Айгүл ханым, Сәуле ханым. Тамаша. Инклюзивті балаларға қалай әріпті танытуға болады? Мен инклюзивті балалармен жұмыс жасап көрмеппін, сондықтан да нақты айта алмаймын, бірақ бүгінгі мастер-класста біз методикаларға да тоқталып өтеміз, сондықтан да асықпай қарап тыңдап отырыңыздар, жақсы ма? Алтынай ханым, Ажар ханым, керемет. Ал енді сіз мәселе неде деп ойлап қалдыңыз? Жаңағыдай. Кімде қандай жағдай деп сұрақ қойдым ғой. Сіз әлі де балаларыңызға мықты методикаларды бере алмай жүргеніңіздің себебі немесе қазір мастер-класста тыңдаңыздар, сосын әрі қарай түсінетін боласыздар, ол сәйкес келе ме жоқ па деген сияқты, жақсы ма? Екінші, сіз мысалы осы біліміңіз бар, қаншама жылдық тәжірибеңіз бар, бірақ соның барлығын басқа адамдарға не істей алмай жүрсіз, бере алмай жүрсіз, жарыққа шығара алмай жүрсіз. Міне осының барлығында сіз мәселе психологияда, жасыңызда, сәттіліктің жоқ екендігінде, басқа адамның ширағырақ, әдемірек, байырақ екендігінде деп ойлап қалдыңыз. Кімде осындай жағдай болған? Ой, менің жасым үлкен ғой, жастармен жағаласып нем бар? Сториске шықсам қазір елдер не ойлап қалады? Ата-аналар, мұғалімдер күлетін болды ғой. Мә, мынау ақшаға құнығып кетті деп айтатын шығар деген сияқты. Кімде осындай ойлар болған? Жылдам оқу, есте сақтаудан маман болып, немесе жаңа мамандықты меңгеріп Инстаграмға шыққыңыз келеді, бірақ солай қорқасыз. Кімде бар, қалай бар айта берсеңіздер болады. Өйткені бұл жерде біздің өзіміздің ортамыз, өзіміз білеміз, иә, қандай жағдайлар болады, соларды бірге шешеміз. Енді осы жерде айтқым келетіні, иә, әр адамның А нүктесі әртүрлі. Біреу ауылда мұғалім, біреу мектепте жаңағы гимназияда мұғалім, иә, қалада. Біреу мұғалім емес, ата-ана. Бір кісі үйде отыр. Қосымша табысы жоқ. Ал бір адам айына 500 мың теңге тауып жүр деген сияқты. Мінекей, методика бар дайын, бірақ балалардан результат көрмеймін. Ендеше методикаңыз қате деген сөз. Бірақ А нүктесі қандай болса да, егер сіздің Б нүктеңіз нақты болса, оған жететіндей жол табылады ғой, келісесіз бе? Сіздің қазіргі А нүктеңіз қандай, чатқа жаза қойыңызшы. Жай күй, өнім және табыс бойынша. Яғни қазіргі жай күйіңіз қандай? Басқа адамдармен біліміңізбен бөлісуге дайын болып тұрсыз ба? Жоқ әлде қорқыныштар көп пе? Өніміңіз қандай? Мысалы, методика жайлы жазып жатырсыздар. Дайын методика бар, нәтиже жоқ. Ендеше методика қате, методика дұрыс емес деген сөз. Өніміңізге көңіліңіз тола ма? Толмай ма? Сіз ол өніміңізді 100% сеніммен сата аласыз ба? Жоқ әлде нәтиже шығара алам ба деп қорқасыз ба? Табыс бойынша қазір А нүктеңіз қандай? Айына қанша тауып жүрсіз? Чатқа жаза қойыңызшы. Әріпті тез танып, жылдам қалай оқытуға болады? Бүгін осы жайлы сөйлесеміз. Асықпаңыздар. Бүгін методикаларды таныстыратын боламын. Чатқа жазыңыздаршы, А нүктелеріңіз қандай? Бұл жерде біз мастер-класстың уақытында ақ сіздермен практика жасап жатырмыз, байқап тұрсыздар ма? Яғни сіздермен бірге біз дәл қазір практика жасап, алға қарай жылжуға қажет қадамдарды жасап жатырмыз. Табысым жоқ дейді Нұрзия ханым. Индира ханым 250 мың, керемет. Сізде тіпті А нүктесі табыс жоқ болса да, стипендия алып жүрген студент болсаңыз да, ата-ана болсаңыз да, егер мектеп мұғалімі болсаңыз да, табысыңыз 250 мың, миллион болса да, бүгін сіздерге айтатын құралдар және де кеңестер барлықтарыңызға пайдалы болады. Ал енді қалайтын Б нүктеңіз қандай? Яғни жақсы жай күй, өнім, табыс бойынша. Мен бағана ғана негізі айттым, иә, жаңағыдай табыс деген кезде басына қан шабатын адамдар болса, әрі қарай шыдай алмайды. Бірден айтып қояйын. Өйткені білмеймін, кімнің жақсы жерде тамақ ішкісі келмейді, кімнің өзінің үйінің болғанын қаламайды, кімнің өзінің кредитінің болғанын қаламайды, иә? Қалаған еліне саяхаттауды кім қаламайды? Егер қаламасаңыз жарайды. Әріпті тез танып жылдам оқытуға. Жақсы. Де баланың ақшасы дейді. Жақсы. Методика мықты, бірақ менің ойымша баланың оқуға қызығушылығы жоқ деп ойлаймын. Скорочтениені. Енді баланың оқуға қызығушылығын артатындай методика болу керек қой. Арттыратындай. Енді көріңіз өзіңіз, иә? Бірақ балаға да байланысты болады, ата-анаға да байланысты болады. Қорқыныш бар, балаларда қызығушылық жоқ. Білесіздер ме, қай уақытта қызығушылық жоғалады? Бұл балада болсын, ересектерде болсын. Егер де нәтиже тез болмаса. Сізге мысалы, брейн тренер болуды үйрететін бір жылдық программаға жазыл десек, сіз оған жазыласыз ба? Оған келіп үйренесіз бе? Бұл тым ұзақ уақыт деп айтасыз, иә? Дәл сол сияқты қазір балаларға да тез нәтиже қажет. Енді Б нүктеңізді жаза қойыңыз. Қандай Б нүктесіне жеткіңіз келеді? Методика қандай болғанын қалайсыз? Мысалы, баланың қызығушылығын арттыратын, жай күйіңіз қандай болғанын қалайсыз? Мысалы, тура бір жанып тұрғанымды қалаймын деген сияқты. Табыс бойынша айына қанша табыс тапқыңыз келеді? Қорықпаңыздар, әзірге деген нәрсені айтудың қажеті жоқ. Әзірге 1-2 айда 1-2 миллион жетеді деген сияқты. Жоқ, сіз нені қалайсыз? Сіздер білесіздер ме, генетикаға байланысты дейсіздер. Репетиторлардың барлығына барып, нәтиже шығара алмаған ініме, әріп танымаған ініме, мен 1 сағаттың ішінде 16 әріп жаттаттым. Бауырма дегенім. Яғни ол жерде генетика емес, методика, қайтадан айтам. Айна Лям. Иә, инклюзивті бала болса көру керек, байқап көру керек. Қазір мен сіздерге бір қызық методикаларды көрсетем. Соларды қолданатын болсаңыздар, және де байқап көретін болсаңыздар, әрі қарай ол бала алып кете ала ма екен, жоқ па екен түсінесіздер. Айна Лям 300 мың тапқым келеді, керемет. Генге де байланысты. Генге көп жаппау керек, мұғалімдер. Егер бала сөйлей алатын болса, ойлана алатын болса, болды. Енді А-дан Б-ға тез жетудің жолы. Жақсы жай күй, мықты өнім, сауатты маркетинг және сату. Болды. Егер сіз бір жылап қалған адам болсаңыз, онда өкінішке орай сатылым сізде болмауы мүмкін. Мықты өнім, яғни мықты методика керек сізге. Мысалы, бүкіл Қазақстанды шарлап жүрген біршама методикалар бар, иә, балаларды оқытатын, ересектерді де оқытатын. Бірақ та олардан бір сабақта, екі сабақта нәтиже шыға қоймайды. Әдетте бала өзінің даму этабы бойынша біртіндеп 2-3 айда әзір дегенде нәтиже шығарады. Бірақ мұндай өніммен қазір егер сіз нарыққа шығатын болсаңыз, қадаласыз. Өйткені бәрінде бірдей. Көбінде. Бәріне топырақ шашпай ақ қояйын. Келесі сауатты маркетинг. Сіз егер де мықты, менде бір мықты методика бар, болды, осымен алып шығам деп ойлайтын болсаңыз, қателесесіз. Керемет, Әйгерім ханым. Онда бүгінгі мастер-класс сізге өте жақсы пайдалы болады. Сауатты маркетинг, яғни егер сіз жай ғана менде методика бар деп бала күтіп отыратын болсаңыз, балалар келмейді оған. Келесі сату. Яғни сіз адамдарды қызықтырып әкеліп алдыңыз, одан кейін әрі қарай сіз оларға өзіңіздің өніміңізді ұсынуыңыз керек, дұрыс формада. Сондай жағдайда сізде не болады? Өзіңіз қалаған миллион да болады, 10 миллион да болады, миллиардтар да болады, қажет десеңіз. Қорықпау керек олай айтудан. Енді қазір әрі қарай толығырақ қадам-қадаммен тарқатсақ, 7 қадам шығады екен. Табысты брайан тренер болудың бірінші қадамы нақты мақсат қойып, қорқыныштардан арылу. Жаңа маған қорқыныштарым бар деп жатырсыздар, иә? Міне осыған байланысты айтатыным осы. Көмектесетін құралдар, смарт мақсат қою, одан кейін Дилтс пирамидасы арқылы миссияны анықтау және қорқыныштың бетіне тура қарау. Мысалы, қазір кейбіреулеріңізде мен қазір брейн тренер мамандығын меңгеретін болсам, онда нәтиже шығара алмай қалам ба? Оқушыға нәтиже шығара алмай қалам ба? Не болмаса табыс таба алмай қалам ба деген сондай ойлар болуы мүмкін. Өйткені не? Өйткені сіздер басқа түрлі курстарға жазылып нәтиже шығара алмадыңыздар. Бірақ дейтін, қазір сол қорқынышқа қарап көріңізші. Бір қорқынышты нәрсе бола ма шынымен де? Егер де сіз жаңа мамандықты алам деп, бірақ нәтиже шығара алмай қалсаңыз. Керемет, Индира ханым, орталығыңызды ашылу бұйырсын. Енді бірінші қадамда кететін қателіктер қандай? Коучсыз миссия мен мақсатты анықтауға тырысу. Мен қосымша мамандық ретінде коучингті де меңгерген болатын. Оқушыларыма, яғни өзім наставникпін, өзім коучпын. Қадам-қадаммен алып жүрем. Және де екінші, қазіргі мақсаттардың миссияға апармауы, миссияны анықтамау. Мен өстіп өзімнің не қалайтынымды анықтап алғанмен де, әрі қарай сол нәрсені бағыт ретінде ұстанбағандықтан бір жыл адасқан адаммын. Сенесіздер ме? Түрлі мамандықты байқап көрдім. Бірақ та мұғалімдер, сіздер СММ-ді меңгерсеңіздер де, фрилансер болсаңыздар да, бәрібір жүректеріңіз осы мұғалімдік деп соғады. Келісесіздер ме? Мұғалімдік деп, балаларды оқытсам екен, нәтиже шығарсам екен деп тұрасыздар. Кім солай? Қорқыныш болмады. Қорқыныш болмаса тіпті керемет. Қорқыныш болмаса тіпті керемет. Тек алға ғана жүре бересіз. Енді екінші қадам бізде методиканы үйрену. Кімнен үйренген жөн? Практиктан. Практик дейтін ол өзі балаларды болсын, ересектерді болсын оқытқан, сөйтіп олардан нәтиже шығарған, тіпті оның оқушылары нәтиже шығарған адамда. Жаңағыдай біреудің курсын алып алып, мысалы орысша материалды алып алып, қазақшаға аударып, одан кейін бұл менің авторлық методикам деп айтатын адамдардан үйренудің қажеті жоқ. Өйткені сіз оқушыларыңызға нәтиже бере алмай жатқандықтан, өзіңізге өзіңіз сенімсізденіп, өзіңіздің өніміңізді ұсына алмай қаласыз. Келісесіз бе? Келесі нәтижеге тез жеткізетін. Өйткені қазіргі 21 ғасырда әрбір адамның құндылығы уақыт. Барлығына уақыт керек, барлығына назар керек. Осы екеуі жетіспейді да? Керемет, Әйгерім ханым. Онлайнда мүмкіндіктер өте көп. Офлайнда егер де бір потолок болатын болса, 500 мың миллион деген сияқты, онлайнда потолок жоқ, келісесіздер ме? Әрі қарай екінші қадамның келесі бір кішкентай бөлігі өзіндік ерекшелігі бар маманнан үйрену керек. Яғни методикалары белгілі бір нәтижеге жеткізген, жеткізіп келе жатқан және де ерекшелігі бар. Өйткені, мысалы, біреуден сіз 10 мыңға методика алдыңыз, біреуден миллионға методика алдыңыз, екеуі бірдей болса, одан сізге пайда қандай? Келісесіз бе? Қазір бір минут. Иә, мінекей Индира ханым айтып жатыр. Дәл солай ғой, дәл солай. Біздің мынау өзіміздің табиғатымызды алдағанымыз дұрыс емес. Жүрек не қалайды, сонымен таңдау керек. Трендпен емес, жүрекпен таңдаңыз деп мен сол үшін айтам. Енді осы екінші қадамда кететін қателіктер қандай? Өз бетіңізше үйреніп, нәтиже шығаруға тырысу. Мысалы, балаларды оқытуға байланысты YouTube'тан, Instagram'нан, Telegram'нан, Google'дан бәрінен ақпарат іздейсіз да? Соның басын құрап бір нәрсе жасауға тырысасыз. Бірақ бұл нәтижеге тез жеткізбейтін нұсқа. Тіпті жетпеуіңіз мүмкін. Өйткені мен бір жыл бойы жылдам оқуды өз бетімше меңгеремін деп ойладым. Тіпті арзандау курстарға да жазылдым. Бірақ мен минутына 500-ақ сөз оқи алдым. Оқушыларымды да сол деңгейге ғана жеткізе алдым. Сол үшін ішім күйіп, мына адамдар қалай 100 мың сөз оқиды екен ғой деп тағы да біршама курстарға жазылып, әзер дегенде біреуінен ең қажетін тауып алдым, ойлаңыздаршы. Яғни өз бетіңізше үйрену қате. Келесі курсты арзан болған сайын жақсы деп таңдау. Әрине, әрбір адам өзінің қалтасына қолжетімді нәрсені алуға тырысады. Бірақ та сіз солай аламын деп келесі жолы тағы аласыз, одан кейін тағы аласыз. Арамызда адамдар бар ма, бір курстан бір курсқа секіріп жүрген. Арзан-арзандарын алып алады, бірақ та ешқайсысын соңына дейін жеткізбейді, не нәтиже алмайды. Келесі курс авторының жеткізетін нәтижесіне емес, танымалдылығына қарау. Парақшасы мындай екен, танымал ма екен, жоқ па екен, жаңағы білмеймін, пікірлері көп пе екен, жоқ па екен деген сияқты қарасаңыздар, онда қателесесіздер. Өйткені білесіздер ме? Өйткені танымал адамдар өздерінің маркетингін жақсы жасай алады, иә? Тез арада олар көтеріліп кетеді. Оларда аудитория көп, мұғалімдер сенеді, ал бірақ не болады? Нәтиже аз болады. Яғни ол адам сізге методиканы бергенмен, өзі нәтижесін әдемі көрсеткенмен, сіз оны әрі қарай алып кете алмай қаласыз. Өйткені нәтиже ұзақ болады. Сіз ойлайсыз да, менде қандай проблема бар? Менде бір нәрсе дұрыс емес шығар. Мен балаларға дұрыс оқыта алмай жатқан шығармын деген сияқты ойлайсыз. Ал шын мәнінде мәселе методикада болады. Енді мен сіздерге ұсынатын және де қазір таныстыратын 5 методика қандай? Бұлар күнделікті қадамдарға негізделген методикалар. Білесіздер ме? Егер де сіздер балаға болсын, ересек адамға болсын, күнделікті қадам жасатпайтын болсаңыздар, нәтиже төмен болады. Мысалы, үлкендерді жылдам оқыту бойынша мен бір методиканы алдым. Дәл сол методиканы үйреткен мектепте бір лекте ең көп минутына оқыған бала 3000 сөз оқыған екен. Ойлаңыздаршы, 3000 сөз. Ал дәл соған ұқсас методикамен, бірақ та күнделікті қадамдар жүйесін енгізгеннің арқасында мен минутына 100 мың сөз оқытам. 3 минутта бір кітап оқыған, 13 минутта 2 кітап оқыған, Бір күнде 3 кітап оқыған оқушыларым бар. Олардың барлығы нәтижеге күнделікті қадамдар арқылы жетіп жатыр. Ол күнделікті қадамдарды мен өзімнің методикаларымда берем. Яғни мынау методика бойынша мынадай күнделікті қадамдар жасалу керек. Мынау методика бойынша күнделікті мына жаттығуды балалар жасап отырсын, сондай кезде нәтиже болады деп. Нақты кестесімен берем. Қазір сіздерге осыларды таныстырғым келіп отыр. Бірінші методика 3 күнде 42 әріп жаттау. Оның ішіне 10 сабақ кіреді. Қазір таныстырып жатырмын, иә? Артықшылықтары: есте сақтау принциптерін қолдана отырып әріп жаттату. Яғни, егер де сіздер бұрынғыша зубрежкамен а, алма, б, банан деп отыратын болсаңыздар, баланың миы ашып, сізді тыңдамай, 2 сабақта бір әріп, 1 сабақта бір әріп жаттап жүресіз. Екінші, үнемі жаттаған әрпін ойда бекіту. Есте сақтаудың принциптерінің бірі, мынау алған ақпаратты үнемі қайталап отыру. Сіз оны өзіңіздің орталығыңызда қайталатсаңыз болады, немесе ол ата-анасымен қайталаса тіпті жақсы болады. Әрі қарай нәтижелілік. 3 күнде 42 әріп жаттау мүмкіндігі бар. Оны 10 күнде оқытсаңыз болады. Жоқ әлде 3 күнде оқытсаңыз да болады. Қазір барлығын айтамын, иә, мастер-класстың соңына қарай жақсылап түсіндіретін боламын. Қалай алуға болады, не алуға болады деген сияқты. Енді, мысалы, мектепте а, алма деп оқимыз дедім, иә? Оның орнына аға ұқсайтын басқа бір зат керек та, адам басталатын бір зат керек. Өзінің формасы аға ұқсас болу керек. Сонда, егер аға ұқсайтын адам басталатын бір сурет болатын болса, бала сол суретті тез жаттап алады. Соның арқасында ол бала а қайда деген кезде ағашты іздейді. Түсінікті ма? Бұл методика неден басталды? Мен өзімнің бауырыма сабақ беріп жатқан кезде ол әріптерді жаттай алмай жаттым. Мен айттым ғой, басқа репетиторларға барып нәтиже шығара алмаған, тіпті репетиторлар мынау балаңыз біртүрлі екен деп менің тәтеме баласын қайтарып жіберген ғой. Сөйтіп маған келіп менімен үйренген кезде мен оған о деп айтшы, о. Енді о деген кезде біздің ерніміз осылай түртиіп тұрады, оға ұқсайды. Тіпті 5 жастағы балаларға үйретіп жатқан оқушыларым бар. Тіпті мына өстіген кезде оға ұқсайды деп түсіндірдім ғой. Сөйтіп анау бауырым маған о қайда деп мен оған сұрасам, мен одан сұрасам, ол алады да ана жерден оны іздемейді. Мынадай домалаққа ұқсас форманы іздейді, көрдіңіздер ма? Яғни, егер бала визуалды түрде ол сөзге ұқсас не бар екенін білмесе, не нәрсеге ұқсатарын білмесе, оған а, алма дегеннен ол мына жерде жазылып тұрған нәрсені есінде сақтай алмайды. Біздің бәріміздің миымыз образбен жақсы сақтайды есте. Визуально жақсы сақтайды. Содан кейін барып, әрі қарай оны біз қайталаймыз. Сонда ол бала ертеңгі күні буындап оқығанда да қиналмайды. Өйткені мындай жағдай сіздерде болған ба? Балаларға әріп жаттатасыздар, бірақ буындап оқуға келген кезде ана әріпті танымай тұрады. Жаттатқан сияқты едім ғой деп сөйтіп айтады да, сөйтіп айтасыз да. Бірақ буындап оқуға келген кезде басын қоса алмай қалады. Өйткені ана әріпті есіне түсіре алмай жатыр. Оның барлығы әріпті қате жаттатқаннан. Екінші методика 7 күнде буындап оқу методикасы. Оның ішіне 12 сабақ кіреді. Мінекей, рас айтып жатырмын, әріпті шатастырады балалар, иә? Енді бұл методиканың артықшылықтары қандай? Бала буынды автоматты түрде оқитын болады. Ойланып қалмайды, ой, мынау қандай әріп деген сияқты. Келесі, күнделікті әдеттер трекері беріледі. Яғни, буындап оқуға қандай жаттығулар керек, солардың мен тізімін берем, соларды балаға күнделікті жасатасыз, немесе ата-анасына бересіз, жасатқызасыз. Егер ата-анасы баласымен бірге күніне 10 минут отыра алмаса, Онда ата-анасына айтасыз, басқа балалардан нәтижесі төмен болатын үшін ренжімеңіз деп. Болды. Келесі, нәтижелілік. Әріп танитын бала бір сабақта 2 әріпті бір-біріне қосып үйрене алады. 3 сабақта 3 әріпті бір-біріне қосып оқи алатын деңгейге жетеді. Мысалы, ба, ва, га, да деген сияқты буындар кестесін күнде оқу қажет. Сонда бала буындарды жаттап алады. Сонда ол ертеңгі күні сөзді оқуға келген кезде сол буындарды шатастырмай тез-тез оқитын болады. Келесі үшінші методика 14 күнде буындап оқудан сөзбен оқуға көшу методикасы. Оның ішіне де 12 сабақ кіреді. Мұның артықшылықтары қандай? Регрессиядан арылуға көмектесетін негізгі 3 жаттығуға екпін саламыз. Регрессия дегеніміз баланың бір буынды немесе әріпті немесе сөзді қайта-қайта оқи беруі. Мысалы, б бала, б ба бала деп өстіп оқитын балалар көп қой. Қай баланы тыңдатсақ та, қай бала мысалы дұрыс оқи алмай жатыр, соның барлығында осы проблема бар. Осыны шешуге арналған жаттығуларға біз ұра береміз, соларға айналып соға береміз. Сол кезде не болады? Нәтиже болады. Екінші, бұл жерде де күнделікті әдеттер трекері бар. Үшінші, артық жаттығу жоқ. Түсінесіздер ме? Көптеген балаларға арналған методикалар жай ғана мынадай принциппен жасалған. Балаға қызықты болу. Бітті. Балаға қызық болу ол белгілі бір күн, 2 күн болуы мүмкін. Бәлкім курс бойында оған қызықты болатын шығар. Бірақ ол бала нәтиже шығара алмайтын болса, әрбір сабақ сайын оның оқу жылдамдығы бір-ақ сөзге артатын болса, оған әрі қарай қызық бола ма? Әлде оның мотивациясы өшіп қала ма? Кімде осындай оқушылар бар? 1-2 сабақтан кейін сабаққа келгісі келмей, сабақты селқос қарап, тыңдағысы келмей сөйтіп отырады. Келесі тағы бір артықшылығы, артық жаттығу жоқ. Нейрогимнастика сияқты ақпараттар керек емес та? Терісінен оқу, жанынан оқу, бұрысынан оқу деген сияқты да керек емес ондай. Неге екенін айтайын ба? Өйткені олар нәтижеге жеткізбейді. Ал бірақ балаларға арналған методикалардың 90%-ында сенсеңіздер де сол, сенбесеңіздер де сол. 90% материал баланы нәтижеге жеткізуге арналмаған. Нейрогимнастика күнде жасау қажет емес. Аптасына 2-3 рет жасаса да жеткілікті. Ол мақсатқа жеткізетін негізгі жаттығу емес та. Содан кейін үйтіп шатаспау керек. Мынау негізгі, мынау негізгі емес деп ажырата алатын болсаңыз, сонда сіз оқушыңызға нәтиже бересіз. Енді мысалы, балаға мәтінді оқытып, оның қатесіне уақытылы кері байланыс берген жөн. Мына жерде сен қате оқып жатырсың, қайтадан қарашы, қалай дұрыс оқу керек деген сияқты. Мына сөзде сен былай оқыдың, дәл оқып отырған кезінде кері байланыс берсеңіз, балада нәтиже тез болады. Төртінші методика 1 сағатта бір кітап оқу. Фото оқу методикасы. Ішіне 15 теориялық, 9 практикалық сабақ кіреді. Бұл жерде артықшылығы неде? Тек негізгі жаттығулардан тұратын кітап. Бір сабақта 1000 сөзге дейін оқыту мүмкіндігі бар. Ойлаңыздаршы, минутына 200 сөз оқитын адам келеді, сіздің сабағыңыздан кейін 1000 сөз оқып кетеді. 1000 сөз оқу деген бұл бір 100 беттік кітапты 1 сағатта оқи алу деген сөз. Керемет қой. Ал енді егер де 9 сабақ, 12 сабақ, 15 сабақ өткізетін болсаңыз, минутына 100 000 сөзге дейін оқыту мүмкіндігіңіз бар. Келесі күнделікті әдеттер трекері беріледі. Бұл жерде де қазір мен сіздерге оны көрсетемін. Сосын жылдам оқудың барлық этаптары қарастырылады. Көптеген мұғалімдер бар болғаны мынау бір ғана қатарды тез оқумен айналысады. Ал менің оқушыларым бір абзацты 1 секундта, жарты бетті 1 секундта, бір бетті 1 секундта оқиды. Міне соның алғашқы қадамы мынадай әдеттер трекерімен жұмыс жасау. Бұл әдеттер трекерінің ішінде мынау алғашқы адамдарға арналған минутына 100 сөз, 175 сөз оқитындар мына үш жаттығуды жасау керек. Дауыстап оқу, 5 минут дауыстап жылдам-жылдам оқу керек. Екінші шүлте кестесі, сіздер онымен танысыздар, иә? Одан кейін саусақпен оқу, 10 минут зырылдатып тұрып оқу керек, 50%-дан төмен түсінікпен. Мұғалімдер көбінесе жылдам оқы, жылдам оқы дейді да, бірақ та түсінігі 100% болсын деп айтады. Ол қате. Алғашқыда бала жылдамдығын арттырады, одан кейін түсінігін арттырады. Негізі мынау инклюзивті бала болсын, басқаша бала болсын, сау бала болсын, басқаша, бәрі кім болсын, барлығына мына мидың жұмыс жасау принципі жұмыс жасайды. Түсінесіздер ме? Ми образбен жақсы қабылдайды. Ендеше ол кім болсын, оны қабылдай алу керек. Бірақ оны байқап көру керек. Мен сіздерге айтқандай, мен өтірік айтпаймын. Мен осылай инклюзивті баланы оқыттым, нәтиже шығардым деп. Оқытсам, онда айтар едім. Келесі 5-ші методика жадыңды жаттықтыр методикасы. Ішіне 52 видео сабақ, 9 практикалық сабақ кіреді. Артықшылықтары қазақшаға бейімделген методика. Менің кәдімгі жадыңды жаттықтыр дейтін кітабым бар оның үстіне. Қазақшаға бейімделген деген қараңыздар. Сіздер орыстардан үйренесіздер, бірақ орыстар сіздерге санды жаттаудың басқаша жолын көрсетеді. Мен қазақ тіліндегі мына дата жаттау бойынша автормын да, өзім шығарған қалай сандап жаттау керектігін. Бір сағатта 60 дата жаттайтын балалар бар, оқушыларым бар. Одан кейін бір сабақта 5 есе жылдам есте сақтау мүмкіндігі. Яғни менің бір оқушым сабақтан бұрын 25 минутта 10 ағылшын тіліндегі сөзді жаттайды. Сабаққа келіп, дәл сабақтың уақытында 25 минутта 25 сөз жаттайды. Келесі 25 минутта сол оқушым 50 сөз жаттайды. Одан кейінгі 25 минутта 30 бұрыс етістікті 3 қатарымен аудармасымен қоса жаттап алған. Міне есте сақтаудан қандай нәтижеге жеткізуге болады. Келесі әдеттер трекері беріледі. Бұл жерде де күнделікті бала болсын, ересек болсын, миын жаттықтыруға арналған методикалар осының ішіне кіреді. Енді мысал ретінде айтайын, мантар дейтін түркше сөз бар да, сол сөзді саңырауқұлақ дейтін аудармасымен жаттайық. Мантының үстінде саңырауқұлақ тұр. Саңырауқұлақтың үстінде манты тұр деп жаттайсыз. Мына сөз миыңыздан шықпай қояды. Өйткені сіз образды қолдандыңыз. Бізде ең бастысы дұрыс мына образдарды қолдануды үйрету. Мысалы, осы методикаларды үйренген оқушылардың нәтижелерін көрсетейін. Менен әріп жаттау методикасын үйренген Ақерке ханым бұрын балаларға әріп жаттаудан ештеңеден хабары болмап еді. Сөйтіп бір сабақта 8 әріпті жаттатты. Көп рахмет сіздерге. Балалар да керемет, оларды оқытқан нәтижеде, нәтижеде методика да керемет. Міне бір сабақта 8 әріп жаттатты. Оның үстіне маған жақсы результат па деп жазып жібереді ғой. Мен айтамын, қатырасыз Ақерке ханым, әрине жақсы результат. Мен сияқты міндетті түрде бір сағатта 16 әріп жаттату керек емес қой. Одан кейін Айнұр ханым бұрын басқа мұғалімдерден оқып маған келді. Сөйтіп балаларды жылдам оқыту бойынша 2 курстан үйреніп келді. Маған келіп 3 үздік методиканы үйренді. Алғашқы 5 оқушысын тапты. Кеше нәтижесімен бөлісті, 178 500 теңге тапқан екен. Осы методиканың арқасында. Өзі оның үстіне сенбі, жексенбі ғана жұмыс жасайды, ойлаңыздаршы. Сенбі, жексенбі ғана, қалған күндері өзінің азаматтық жұмысында істейді. Одан кейін Жанар ханым бұрын сүймейтін жұмысымен айналысып, қиналып жүрді, аудармашы болды, қарызға белшесінен батты. Сөйтіп бұл нүктесі жеке 5 оқушы алды, оның үстіне орталыққа жұмысқа тұрды, офлайн түрде. Өзінің жасы 50-ден асқан. Жанар ханымға айтам да, егер сіз қазір үйренбесеңіз, қазір өзіңіздің мынау жүрегіңіздің қалауы ұстаздықты бастамасаңыз, қашан бастайсыз деп. Сөйтіп шешім қабылдаған болатын, өкінген жоқ. Әрі қарай кеттік. Табысты брайан тренер болудың 3-ші қадамы ораторлық өнерді меңгеру. Мысалы, 1, 2, 3, 4 жаттығуын жасаңыз. Бұл жаттығу дегеніміз, сіз бүгін бір тақырыпты аласыз да, сол тақырып бойынша 1 минут сөйлейсіз. Келесі күні екінші тақырыпты алып, сол бойынша 2 минут сөйлейсіз. Одан кейінгі күні тағы бір тақырыпты алып, сол бойынша 3 минут сөйлейсіз. Сосын 4 минут деген сияқты. 21 күн бойы күнде-күнде осы жаттығуды жасайтын болсаңыз, сіздің қиялыңыз дамиды, ораторлық өнеріңіз дамиды. Сосын міндетті түрде дикцияңызды жақсартыңыз. Өйткені егер сіз анау мынау деп кейбір дыбыстарды қате айтып, не болмаса мына баланың, ата-ананың немесе өзіңіздің аудиторияңыздағы адамдардың құлағына түрпі етеді деп өстіп сөйлейтін болсаңыз, онда кешіріңіз, кім сізді тыңдайды, иә? Әрі қарай төртінші қадам контент арқылы оқушы табу. Яғни блогты монетизациялау. Монетизациялау дегеніміз өзімізде бар аудиторияға өзімізде барды ұсынамыз. Яғни міндетті түрде алғашқы кезде жарнамаға ақша жіберудің, сөйтудің қажеті жоқ, команда жинаудың деген сияқты. Жай ғана өзіңіз адамдарды қызықтыру жүйесін үйреніп алыңыз, иә? Бір күнге, 3 күнге, 7, 14, 30 күнге жоспар жасап қойыңыз, сосын сол жоспар бойынша жүріп отырыңыз. Міндетті түрде Reels, TikTok қолданыңыз. Қазір брейн тренерлердің арасында Reels, TikTokты мықты қолданған мен ғана. TikTokта қазір бізде 12 мың оқырман бар. Содан бір адам бізге келген, бір дегенде 90 мың теңгеге есте сақтау курсын сатып алды, ойлаңыздаршы. Міне осылай тегін жолдармен ақ клиент табуға болады. Келесі жауыр болған емес, интуитивті прогрев жасаңыз. Интуитивті деген, яғни шынайы өзіңіздің ішіңізден шыққан, қызықтыратын стористерді ішіңізден шығарыңызшы. Басқа біреу берген дайын методиканы, дайын бір құрылыммен ғана жүре бермей. Осы жерде қандай қателік жасайсыз? Жалпы мүлде контентпен айналыспайсыз. Маркетинг, прогрев, сату, продюсерлік бойынша бәрі өтетін курстардан өтесіз. Осы кімде осындай жағдай болған? Біреу бір сторис салып жатса, бір оқиғасын айтып жатса, сіз қазір мынау сатылмашат деп отырасыз ғой. Мынау қазір сторителлинг жасап жатыр, қазір маған өзінің курсын қыстырады деп отырасыз. Кімде осындай бар? Кім біліп отырады алдын ала? Не айтылатын, қашан айтылатын деген сияқты. Мұндай қажет емес. Бұлай істемеңіздер. Аудиторияларыңызды босқа қашырып аласыздар. Сосын монетизациялаусыз бірден запускқа көшіп кету. Запуск дегеніміз бұл сіздің барынша көп аудиторияға бір мастер-класс жасап, немесе интенсив жасап, сөйтіп шығуыңыз, таргетке шығуыңыз да. Ал мына өзіңіздің аудиторияңызда монетизациялау болады. Енді келесі эксперттік контентті тым көп беру. Тек қана пайдалы ақпарат, пайдалы ақпарат деп бере беретін болсаңыз, аудиторияңыз қашып кетеді. Өйткені сізден тек қана пайдалы ақпарат емес, шынайы мына өніміңізді сатып алатын адамдар қажет қой сізге. Дұрыс па? Әлде сізге тек қана посттарыңызды оқып, тышқанып отыратын адамдар қажет па? Келесі бесінші жасандылық. Жасандылық дейтін сіз аласыз да, мынау стористе сызылып бір өзіңіз әдетте сөйлемейтін де сөйлеп кетесіз да. Өзіңіз әдетте істемейтін нәрселердің бәрін істеп кетесіз. Бұл енді қате. Келесі осы қадамдардың арқасында менің Ақжүніс дейтін оқушым, ол өзі мектепте оқиды, 9-шы сыныпта, ойлаңыздаршы. Сол жылдам оқу мен есте сақтауды меңгеріп, осыдан бұрын табыс таппаған болатын. Менен үйренді да. Сосын Б нүктесі парақшасында түрін көрсетпесе де, айына 40 мың 50 мың теңге тауып тұр. Айына қосымша 40 мың 50 мың теңге тапсаңыз, сіздің қалтаңыз теспейді ғой. Келесі Шұғыла ханым, студент, бұрын табысы болмаған. Сөйтіп, Б нүктесі алғашқы эфирінен ақ 8 оқушы курсына жазылады, офлайн жұмысқа орналасады, 300 мыңнан аса табысқа шығады, оның үстіне менімен жеке сөйлескенде тіпті 500 мың табыс тауып жатқан айтқан болатын. Әсел ханым мұғалім, бұрын методикалар нәтижелі болмай, айына 100 мың, 200 мың теңге тауып жүрді. Сосын менің методикаларымды үйреніп, оның үстіне кішкене де болсын парақшасын жүргізе бастаған соң, чегін көтеріп оның үстіне 450 мың, 550 мың теңге табысқа шықты. Офлайн мектебі бар. Тағы бір оқушым бар, бұл презентацияға сыймай қалды. Айман дейтін оқушым, бастауыш сыныптар мұғалімі, өзі мектепте жұмыс жасайды. Айлығы 180 мың теңге болған, оның үстіне айлығының үстіне осы айда 280 мың теңге тауыпты. Осы кеше ғана маған жазып жіберді. Енді табысты брейн тренер болудың 5-ші қадамы жүйелі маркетинг арқылы клиент табу. Қалай болып жатыр ақпарат? Аудитория, бір кері байланыс беріп жіберіңіздерші. От болып жатыр ма? Бұл жерде не істейсіз? Бұл жерде парақшаңызға упаковка жасайсыз, кім екендігіңізді, немен айналысатыныңызды, қандай материалдарыңыз бар екендігін шығарасыз. Одан кейін екінші воронка таңдайсыз. Рахмет, Әйгерім ханым. Воронка дейтін бұл жерде онлайннан клиент табу жолдарын табасыз да, іздейсіз. Одан кейін үшінші таргеттен ақшаңызды аямаңыз. Таргетке ақша салған сайын ол сізге ақша алып келіп тұрса болғаны. Кері байланыстарыңыз үшін рахмет. Енді осы қадамда қандай қателік жасайсыз? Бір ғана воронкамен жүре бересіз, айналдырып сонымен ғана. Одан кейін қателіктерге мүлде анализ жасамайсыз. Яғни, бір мына жерде мен мына нәрсені дұрыс істемедім, мына жерде мен клиентке дұрыс жарнама жасамадым деп ойланбайсыз да. Сіз таргетті бір күн жібересіз, 3000 теңге оған саласыз, сөйтіп, ой, таргет жұмыс жасамайды екен деп жаба саласыз. Дұрыс емес ол. Менің 80% оқушыларым осы таргет жарнамасынан келген. Әрі қарай алғашқы этаптардан ақ бәрін сауатсыз жасау. Яғни клиентті қызықтырып, өзіңіздің өніміңізге әкелудің жолын қате таңдайтын болсаңыз, немесе жарнамаңыз қате кететін болса, онда сіздің бүкіл маркетингіңіз құрыды деген сөз. Алтыншы қадам сату. Сатуда теоретиктерден емес, міндетті түрде практиктардан білім алыңыздар, Құдай үшін. Өйткені қазір корона про анау мынау деп неше түрлі шығарып тастаған мамандар көп. Олардың өздеріне менің ешқандай претензиям жоқ. Бірақ та ондай курстардан өтетін болсаңыздар, сіздер сатуды терең түрде меңгермейсіздер. Және де қай өнім болса да оны қалай сату керектігін сол салада жұмыс жасап жүрген адамдар біледі. Мысалы, мен жылдам оқуды, есте сақтауды үйретіп, курс сатып келе жатқаныма 2 жыл болды. Мен білемін. Менің командам біледі. Бірақ басқа бір адам сізге қалай сату керектігін үйрететін болса, сізге жай ғана сатудың 5 этабы бар, осы 5-еуімен сат дейді. Бітті. Тағы қадалдыңыз. Одан кейін сатудың 2, 5, 12 қадамдық жүйелерін қолданыңыз. 100 отказ алыңыз. 100 отказ алмай, сата алмаймын деп айтпаңыз. Алтыншы этапта жиі кететін қателіктер қандай? Теоретиктерден білім алу, перепродажа курсын оқып, экспертпін деу, сату маманын үйретпей, қалай сату керектігін үйретпей, оның сатқанын күтіп бетіне қарап отыр. Сен мамансың ғой, сатшы деп. Жоқ, олай емес. Егер де сіздің командаңызға келген сату маманы сізге сенбесе, онда сіздің өніміңіз сата алмайды. Вау, Әйгерім ханым, өте керемет, өте қуаныштымын. Пайдалы болып жатқанына қуаныштымын. Әрі қарай, төртінші, тек маркетингпен алып шығамын деп ойлау. Егер сіз жай ғана адамдардың бәрін жинап алсаңыз, мысалы ше, далада дейік, далада 500 адам жиналып тұр сіздің алдыңызда. Сіздің қолыңызда бір зат бар, сатайын деп жатқан. Бірақ сіз ана жерде деп тұратын болсаңыз, сіз қалай сонда оларға сатасыз, иә? Яғни бұл жерде не? Бұл жерде сіздің назар аударуыңыз бір бөлек, ол маркетинг деп аталады. Әрі қарай сол аударылған назарға өзіңіздің өніміңізді ұсыну бір бөлек. Ол бізде сату деп аталады. Әрі қарай скриптсіз сату. Яғни қалай болса солай. Бір кезде настроениеңіз бар, ақша бар, бір кезде настроениеңіз жоқ, ақша жоқ деген сияқты. Олай дұрыс емес. Келесі, табысты брайан тренер болудың 7-ші қадамы командамен масштабқа шығу. Егер сіз өзіңіз пахать етіп күндіз түні офлайн жұмыс жасай беретін болсаңыз, иә, қасыңызға мұғалім алмай, не болмаса онлайнда стористі де өзіңіз жасайсыз, мастер-классты да өзіңіз жасайсыз, дизайнды да өзіңіз жасайсыз, сайтты да өзіңіз жасайсыз, сататын да өзіңіз, осылай болатын болса, сіз тез арада выгоранияға ұшырайсыз. Менде осы 1-2 ай бұрын выгорания болған, содан соң командамен жұмысты бастадым, выгораниям азайды. Енді бұл қадамда не істейміз? Іздейміз біріншіден. Вакансиялар саламыз, иә? Екінші, таңдауда мұқият боламыз. Егер бір нәрсе ұнамай тұрса, иә, бір адам кеп тұрса сізге, бірақ оның бір жұмысы, бір сөзі, бір қимылы ұнамаса, онымен жұмыс жасамаңыз. Өйткені егер сіздің командаңызға жай ғана сізден алам деп келген адамдар келсе, сізге берем деп келген адамдар болмаса, онда сіз тез арада минусқа кетесіз. Келесі нақты тапсырма беру керек. Мынау сайттың мына жерінде былай жаса деп сөйтіп айту керек та. Келесі 7-ші этапта кететін қателіктер қандай? Пассив адам көп алу. Пассив деген кім? Пассив деген сіздің жай ғана ақшаңызды алатын, бірақ сізге табыс алып келмейтін адам. Мысалы, алғашқы кезде сізге қасыңызға мұғалім алу қажет емес. Өйткені сіздің айлығыңыз, мысалы, миллион емес та. Не болмаса, алғашқы кезде сізге бір дизайнерді тұрақты жұмысқа алып алған дұрыс емес. Ондай жағдайда сіздің беретін окладыңыз көбейіп кетеді, яғни төлейтін ақшаңыз көбейіп кетеді, бірақ сізге Үстінен келіп жатқан ақша жоқ. Бірінші кезекте сіздің қасыңызда таргетолог болу керек, сату маманы болу керек. Жаттап алыңыз. Келесі лидер емес, бос болу. Бос болу деген болды деп, қырам жоям деп, барлық адамға тек қана ананы істе, мынаны істе, бүйт сөйт деп отыратын болсаңыз, сіздің командаңыздың бәрі қашып кетеді. Өйткені ешкімге ондай бастық қажет емес. Қазіргі адамдар еркіндікті жақсы көреді. Сіз командаңызға барынша еркіндік беретін болсаңыз, оның үстіне бір жағынан қатал да бола алатын болсаңыз, және оларды өзіңіздің артыңыздан ерте алатын болсаңыз, міне сондай жағдайда сіз үнемі неде боласыз? Сұраныста боласыз, сіз үнемі сатылымда боласыз. Келесі командадан ақша мен энергия аяу. Түсінікті деп ойлаймын, иә? Осы қадамдарды жасаған, осыған дейін мен өзімнің оқушыларымды 4 қадаммен үйреткем. Қазір мен енді 7 қадаммен үйретіп жатырмын. Осы қадамдарды мен өзіме өзім жасадым, өзіме өзім кейстім. Бұрын жылдам оқудан курсымды 990 теңгеге сатып, мүлде оқушыларыма нәтиже шығара алмадым. Өз оқу жылдамдығым 1040 курсқа жазылсам да 500 сөзден аспаған. Өзімнің кішкентай ғана блогымда тығылып отыратынмын, жанама ештеңе жібермей ше. Репетитор болып сағатына 1000 теңге алатынмын. Барып келетін жолым бар, сонда бір сағатым менің 200 теңге шығатын. Барлық жұмысты өзім жасап жүрдім. Ал қазір бір өнімге бір запусктан кемі 700 мың миллион теңге табыс табатын маманмын. Бізде бірнеше өнім бар. Жылдам оқу, есте сақтау, тренерлер дайындау деген сияқты. Бір сағатта бір кітап оқып, есте сақтай аламын. Оқушыларымды да сол нәтижеге жеткізе аламын. Орталықтың инстаграмын ашып, 4 айда живой 3000 оқырман жинадық. 4 айда ойлаңыздаршы. Ал TikTokта 12 мың оқырманымыз бар. Бір сағаттық консультациям 50 мың теңге. Бұрын 1000 теңге ғана болатын. Қазір 50 мың теңге. Ол бұрын деген 2 жыл бұрынғы менің анық күтем. Және командамда қазір 30 адам жұмыс жасауда. Яғни 30 адамның тіршілігіне, өмір сүруіне қажет қаржыны әкеліп отырған компаниямыз. Енді осы мен 2 жылда методика